Оңтүстік Қазақстан облысына Орта Азия аумағынан келген құрғақ тропикалық ауадан аптап ыстық күшейді. Бірнеше күн қатарынан өңірдегі ауа температурасы 40 градустан жоғары болып тұр. Синоптиктер сынап бағаны тағы да 3-4 градусқа көтеріледі деп отыр. Жалпы облыста 14 метеостанция бар болса, оның онында кеше 40 градустан асатын ыстықты көрсеткен. Таулы саналатын Тасарық пен Шуылдақ станцияларындағы көрсеткіштің өзі жоғары болып тұр. Оңтүстік Қазақстан облысының аумағында келесі аптада ғана ауа температурасы 10 градусқа төмендейді, ал қазіргі аптап ыстық дәрігерлердің де жұмысын көбейткен. Кеше күнмен салыстырғанда бүгін 3-4 градусқа ауа температурасы жоғары, яғни облыс көлемінің кей жерлерінде 46 градусқа дейін күтіледі, ал Шымкент қаласы бойынша 43-44 градус күтіледі. Егер күніне бұрын көктем айларында 1200-1100 вызов болатын болса, қазір 1400-ден аса, соның 25% жүрек қан тамыр ауруларымен түсіп отыр.